Ассалаумағалейкум достар, қалдарыңыз қалай? Бізде бәрі жақсы. Бүгін тауықтарыма келіп бақшаға босатайын деп жатырмын. Тауық қаздарымды. Ал ендеше біз кеттік. Қаздарды далаға шығарамыз. Достар, міне қазір қаздарға су құйып беретін боламыз. Қаздарға суларын толтырып бердім. Енді мен қаздарыма нан беремін. Шомылсын енді. Жаз бұл көктем болды ғой. Қаздарыма нандарын, нелерін бердім. Мына ақ нәрсе жайма нан. Міне қараңыздар достар, кішкене шөп өсіп келе жатыр. Ораза ұстап жатқан адамдарға оразаларыңыз қабыл болсын. Тауықтарымызды босата берейік. Көбей. Менің ана несушка жемім бітіп қалған болатын. Сол себепті мен кеше аралас дәнді дақылдар жемдерін алдым. Бұларға да далаға берейін. Кеттік, теп, теп, теп. Келіңдер, келіңдер. Мына отырғышыма өзім отырып алайын. Сосын берейін. Бісміллә. Нанды да берген дұрыс деп ойлаймын. Міне қырылып жеп жатыр нанды. Бірақ нанды көп бермеңіздер. Әйтпесе семіріп тумай қалуы мүмкін. Ал қаздарға олар жей береді енді. Нанды, шөп, бәрін жейді олар. Тауықтарға негізі жем берген дұрыс. Нан қосып, әртүрлі жеміс жидектер қосып дегендей. Міне тауықтарым жүр. Кейбірі далаға шыға алмай ма бір немесе. Бәрін далаға шығаратын боламын. Нанды осылай тастайын. Қаздарым жүр әне. Мындай печеньелер беретін боламыз. Но печеньені кім біледі? Комментарий жазып кетіңіздер. Қазір мен не жем алғанымды сіздерге көрсететін боламын. Міне мынау тауық қаздардың науыздары. Осылай әкеліп төгіп жайып қоямыз. Сіздерге шөп өсті ме айтып кетсеңіздер, бізге енді бастап өсіп жатыр. Міне жесін. Қазір жемімді көрсететін боламын. Достар, мен жем не алған жемімді көрсететін боламын. Қораға кірдім. Қора салқындау. Міне достар, ана несушка жем бітіп, осындай аралас жем алдым. Әртүрлі дәнді дақылдар. Берейін. Не как? Кішкене кетейін. Не болды. Достар, мен мына жұмыртқаны байқамаппын. Дәл осы жерге туып кетіпті. Мынау нан. Тауықты ұстап кеткен. Қалада тұрған тауықтарға берейік. Екі күнде осындай қазылар туды, төрт қазы. Ана жерде бір тауықтың жұмыртқасы, мына жерге тауық қойып кетейік жұмыртқаны. Іште не болып жатыр? Мен әлі қызыл лампочканы алған жоқпын. Сіздер алдыңыздар ма? Жұмыртқада не болып жатыр? Мына жақта қанша жұмыртқа? 6, 7, 8, 9 жұмыртқа әзірге барады. Достар, тауықтарының суы азайып қалыпты. Қазір бұны өзгертетін боламыз. В общем, осы мынау кішкене су қойып қойды. Қазір мен тауықтарыма жер қазатын боламын. Ау, топырақта аунасын, міне осылай. Осылай. Бір немесе жесін осыдан деп. Ана кішкене қалған суды қаздарыма құйып тастайын. Нан салып едім ғой, жұмсарсын деп. Сол бәрі түсіп тастаған. Орнына қойып қояйық. Күректі алып қазатын боламыз. Бір қолмен түсіріп, бір қолмен қазайын. Қазір күтетіңіздер. Бәрі көбісі ішке кіріп кетті, міне. Кішкене шіртек далада. Бір қолмен ыңғайсыз екен. Бұны да сумен істегендей істеп тастайын. Қазір. Достар, осы кішкене болса да осылай қасып қойын. Қазір бір тауықты ұстап алып, осында келейін. Осындай витаминдер болады осы топырақтардың арасында, мындай тамыршалар шығып, міне көріп тұрсыздар ма? Осындайлар жеу керек қой, макро, микро элементтері бар ғой. Жұмыртқа тууына жақсы ықпал етеді. Қазір бір тауығымды ұстап алайын. Қолға үйретілген тауығымды. Ой. Қолға үйретілген тауығымды ұстап алып, сосын жей ма, жемей ма көретін боламыз. Мына жерлерге. Мен асқазан тойып тұр уже мына несі. Мен қолға үйренілген тауығым. Міне. Өтпейтін сияқты ғой что-то. Босқа қаздым ба не сендерге? Әтеш өзі қасып беріп жатыр тауықтарға, көрдіңіздер ғой. Мен мына жақта қиналып қалсам, әтеш өтірік қазғанға келіп тұр ана тауықтар. Бір тауық нан алып қашып бара жатыр. Көріп тұрсыздар ғой. Сол. Әтеш тауықтарын шақырып отыр. Міне мен топырағым. Құрт болатын еді, құрт шықпаған ба не? Айтпақшы достар, мен ана балапандарым өтіп кетті. Енді тағы да бұйырса қаздарым шығады. Қаздарым 9 апрель шығады бұйырса. Содан кейін тағы да 16 сәуірде шығады. 9-шы, 16 сәуірлерде шығады. Соларды алатын болсаңыздар, хабарласыңыздар. Ал мен алдындағы балапандарым өтіп кетті. Тағы да осы тауықтарынан жұмыртқа жинап, осы тауықтарынан тағы да салатын боламын. Алдын ала заказ қабылдаймын. Соғыңыздар. Бәрі рахаттанып жүр. Бар далға шығыңдар сендер. Бұлардың қызыл лампочкасын өшіріп тастау керек. Қазір өшіріп тастаймыз. В общем, осы светті өшіріп тастадық. Сіздер өшірдіңіздер ме, комментарий жазып кетіңіздер. Сол. Әтешім. Мынау бір 3 килодан 3,5 килодай салмағы тазы. Қалай ойлайсыздар, қанша килограмм береді деп ойлайсыз әтеш? Комментарий жазып кетіңіздер. Егер де достар, кім тіркелген жоқ, каналға тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Сонда осындай жаңадан жақсы-жақсы контенттер түсіретін боламын. Бір сағаттай отыра тұрам. Содан кейін тауықтарымды сеткаларына кіргізіп тастаймын. Ендеше сіздермен болған мен Марух, қош сау болыңыздар.